Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Мына Аллахтың қалауымен біз осы Инжу Resort шипажайына келдік. Келген күннен бастап бұл кісілердің бізді күтіп алу сондай мейірімділікпен, сондай бір өздерінің құшақ жая күтіп алып, бізді қарсы алып, демалып жатырық. Енді бұл жерде айтатын болсақ, бір жаңадан ашылған шипажай. Енді бұл жерде жаңағы ем алу жағдайы барлығы жасалынған, әртүрлі ем дом жасалынып жатыр. Енді біз ерекше айтатын болсақ, Інжу келіңіздер, біз өзіміз керемет бір демалыс деп ойлаймыз және де шипа алып жатырық, ем алып жатырық. Және де бұл жердің асханасында өзінің қалауы бойынша өзіңнің заказ беріп, өзің не ішесің, сол бойынша жаңағы тамақтары да өте дәмді. Осы жерде жұмыс істейтін бүкіл қызметкерлер де сондай ақ көңіл, сондай мейірімділікпен қарсы алып, адамдарды шығарып салуда. Енді біз өзіміздің атымыздан, отбасымыздың атымыздан бұл кісілерге үлкен ризашылығымызды білдіреміз. Бұл кісілердің отбасыларына амандық тілейміз. Бұл кісілерге Алла разы болсын. Аллах тағала осы істеріне, жұмыстарына әрдайым береке берсін.